мамам риза болып қалса дұрыс болар еді. Риза болады досым. Риза болмағанда несі бар? Бірақ деймін да сен. Осыны үйде жасамай-ақ, тойханада жасасақ та болар еді. Қалай ойлайсың? Ойлашы, тойхана толы. Дастархан жайлы. Адам көп. Ортада тамада. Әттен оны келтесі аяқ. Мен енден реттеліп жатырмын. Сен жарайды, студентсің. Елдері таңың жүріс санау. Осы таңғаламын. Жұрттың үлкендері деген. Бір-біріне тыстап отыр. Жас 30 айлық жүріс санау. Үйге келіп жүрміз? Аға. Үйге көкем келіп жүр. Бірақ кейде атталап, кейде айлап жоғалтып кетеді. Осы таңғаламын. Келін алып, мамның қолын ыстық суға салып отырады жөнді ғой. Жас 30 айлық жүріс санау. Онда жеңгем екеуміз осы үйге келіп тұрмайсыздар ма? Бәріміз бірге тұратын ек. Ай, сырым сен де айтасың. Біз қайда сиямыз? Мамам бар, ерекең бар, сен барсың. Сырысып кетеміз ғой. Әйтпесе, квартирада тұрғанша осында келіп тұрған. Маған артық емес пе? Дұрыс айтасың. Жеңгем өзі қайда? Анашым туған күніне келмей ма не? Жоқ. Дүйсенованы үйге қалдырып кеттім. Дүйсеновтар өзіміз отырғанымыз дұрыс қой. Дұрыс айтасың. Сен не абырды таным? Көкем керек емес деді. Мен Доставканың машинасымен келе салам. Сен бәрі сыймайсың деген соң қалдым. Сосын жүрмін. Қаяқта жүрек. Қанша болды соң? Қалатын шығар енді. Деген. Көрдің бе жаңалық? Жоқ, бәрін айналам. Енді көкем келсе болды. Үйдің ішін сыпырап, қайнап, дастарханды бір жайнатып жіберген. Молодец. Ердәулет ағаңды үйгенді. Еріп қалатын жа. Мен түсінбеймін. Әйел ал. Келді ғой. Жүріңіз. Көкем келді. Қайдан жоқпен есікті ашпайсыңдар ма? Міне, шифонерлеріңді алып бердім. Қараңдаршы. Өпсіңдер бәрі заттарын ешқандай зат қалып қоймасын. Пендігін алып кеттік. Жақсы екен. Бір ағаларың келді деп болмайсың десіңдер. Шыққы қойдық, қай бұл күйіне асты енді, аңдаршы. Сіз тұрмыз көкем. Сырым, ал жүгір бар, газеттің бәрі ішін қара. Шазырдың бар, валидеп күтет. Айт, я. Бір кішкене алды қойып, кішкене алды қойшы. Бағар. Мамам көрсе не сабылып жүремін. Ереген ау. Тамаша бұлай. Өзі ауыл дегенде сапасына керек сияқты. Ал мәз болады болса. Алдында анашым айтқандар еді. Жаңа шыққан ел алу керек еді. Мынаның тозығы жетті деп. Заттардың бәрі үсті қоя сырым. Көке, ештеңе алама. Ол Ереген ау. Ағаң бар кейт жасап жүр, я? Швейцариядан алдырған өде бар. Қазір Ерегенімді. Баға деген. Шарықтап кетіп барады. Сен бірақ, сен шүкір. Бас кәдермен, қастырған арзан екен. Шабат! Негізі халық қақшы бар. Жұрттың бәрінде бірден негіден машина. Халықта сондай ақша болмасын. Көшеде осындай көп болар ма еді? Бірақ, мына машина 400 мың машина. Амандай сондай 400 мың машина. Бірақ, Ереген, мен айтайын. 400 мың өзі оңай ақша емес. Көке, мен сізде дайындап болғанша шай дайындап қоймайын ба, Ой, сөйтсеңіз сырым. Ой, жақсы. Зөлімнен осы бұда екеуміз. Зөлімнің өзін әрең жүріп жинадым. Оның үстіне анау жүріс тұрысың бар, киім
киім-кешек. Анау, ала шаға. Айтпақшы, келін қалай? Кел. Қалай тұрып жатсыңдар, жақсы ма бәрі? Кел, жақсы. Мә, қайнағым, қашан абысына келеді екен деп күтіп жүрейін. Келіңе, не деп айтып барайын? Деп айтасың. Қайнағасы абысын әкеле алмай жатыр ғой. Кел ма? Қажақ саласың бай? Дұрыс па да, қажақ айтайын. О, Қандай береді? 400 мың ол? Мен қаңғалған сапасы өте жақсы екен. Атама, кейбіреулер болады, бір сапасы өте емес. Жұмыс жағы не болып жатыр? Жұмыс қазір бос болып қалды. Бригадир жақсы кісі ғой. Жақында хабарласам деген. Ерге дейді. Сен түсінбеймін. Жүре бермей. Бір нормаль жұмысқа кіріп алсашы. Қашан жүресің? Құрылыс дейсің. Біре салам. Охрана дейсің. Нормаль жұмысқа кіріп алсаң, жүресің бе нормаль жүресің? Мынау. Қазір кім маған жұмыс дайындап отыр дейсің? Ең заман. Дейсің. Сәл армайсың, Қалай кімді айтып? Жұмыс бар ма? Менің бір танысым бар еді. Сол кісінің фирмасына шофер керек деп еді. Ой, жақсы жұмыс. Айлығында уақыт төлейді. Оның үстіне бір күн істейсің, екі күнде болсын. Қойшы, ұсташы. Көп әңгіме келіп жүр. Құрылысым жарайды өзі. Аға, көке шайдайын болды. Шай ішіп алайық, жүріңіздер. Қазір сырым. Ой, жіберіп. Болмай ма? Құлай. Ажақ кездессек. Қазір сырым. Келер ал. Жүре салайық. Шай дайындап қойдым. Мама келгенше шай ішіп алсын. Мама келгенше бір шай ішіп алайық. Мама келгеннен кейін тамақ ішіп, қуанымды бөлініп, жақсы қарсы алып алсақ, қандай ғанибет, Қай сереге бұрадың ба? Бәрі бұрадың. Жас. Сырым Қалай? қалай? Оқың қалай? Оқып жүрсің ба? Оқым жақсы аға. Оқып жүрмін. Бұйырса шетелге шығамын. Соған дайындалып жүрмін. Ай, молодец. Сырым. Мен құсыр. Мамандығымды жақсы сақтап көр. Ертеңді ұстап оқымай, мамандығыңды жақсылап меңгеріп алмасаң, ертең жүресің. Құрылыста, охранда да тінтеді. Түсіндің ғой? Оқым. Жарайды ал, оқимын. Ай, денсаулығың қалай? Ауырып жүрген жоқсың ба? Жоқ, бәрі жақсы аға. Ақшадан қысылып жүрген жоқ шығарсың? Ақша дейсіз бе? Иә. Жоқ, бәрі нормально. Алдында біреудің дипломына көмектескем. Соның ақысына білесіз ба аға? 100 мың теңге берді маған. Сол 100 мың теңгені анашымның туған күніне деген шифонерге қостым. Ай, жарайсың. Өзің сырым, жігітей. Мен қарап тұрған жоқ, сіздер көмектесіп жіберейін. Ой, жоқ, болды қойшы. Қайсың? Олаш Бағдөрдаған көмектеседі. Жарайды көке. Бір шифонермен үшеуміз топырлап отырамыз ба? Одан жасайын бар, етті шыжбіздегі. Ереге дұрыс бұрап отырмыз. Біз оданша етті шыжбіздегі сковородтан қуып жүрсеңші. Бір мамаңның да жұмыстан қарны ашып келетін уақыты болды. Сырым. Сөзіңші. Пияз, тура жүйін. Аямын. Ет, әкет. Жасайтын көреді. Аямын. Сүршен ба? Окей, ағалап. Ағаларың Жасай. келіп жатыр. Торт әкеп қойсыңдар болса, тортта тамақ болмайды. Оның үстіне жүрген. Бүгін бар емес пе? Жұмыстан шығасың. Е. Дейсің ғой? Ашып күштеп. Бәрі жақсыңыз, шифонерді алып келіп, ойдағыдай. Жаңа швейцария деп айттым. Маған да саған да жақсы болды, Жақсы. Енді бастысы, басеке сестен заманы болды. Болды, қабылсын. Жақсы. Бүгін сені мазаламын. Бригадир көп, жақында хабарласың. Есігін әкел, есігін салып ұстайтын қазір. Ереге деймін да. Мына есік қой? Өй турасы. Алдағы уақытқа. Не жоспарың бар?
бар дейсің ба? Иә? Білмеймін. Бірақ өмір өтіп барады. Жүре өтме. Үйленіп алсаңшы. Қашан көрсің достар? Үйленіп ал. Маған үйленіп ал дейсің ба? Есі дұрыс қыз қарау ішмеді ма? Түрім болса мынау. Ай, Үйім жоқ. Не көлігім, не тұрақты жұмысым. ай ереге. Айтасың-ау сен де деймін. Иә. Үйім жоқ деп салсың. Үй бар. Сырым үйленгенше. Осы үйде-ақ тұра бер. Ол қыздың қалың малы болады, ит-миті бар, қойың болады. Бәрі. Қандай мал? Ақша алып. Не болады? Енді, қиын екен де осылай жүре береміз. Қиын болса да жұрттар үйленіп жатыр ғой. Көрерміз. Ерек, ертең сырымда үйленіп шығады. Үйленсін. Үйленсін. Осылай жүргеніңе маған жүрегі алмай тиіпсің. Абыры, көп сөйлей бермеші. Қалай көп сөйлеймеш? Осыны саған. Мен айтпағанда кім айтады басын? Сенің маған ақыл айтатын жоқ. Неге? Неге жүргенім жоқ? Білемін. Сөйлеуге жақсы. Айтатын жерінде айтамын. Иә. Бағдәулет, есіңде болсын. Енділер ағаларына ақыл берсін. Мен байымдап айтамын не? Сен маған өмірің маңызды болғаннан айтамын. Байымдамай қойыңдаршы деймін. Байымдамай қойыңдар. Өздеріңнің өмірлеріңді сүріп жүре беріңдерші. Есіктен сақтап. Не үшін шығарып тұрсың? Жай айтып тұрмын ғой саған. Артық кетпей-ақ қой. Мен сөз сөйлеп отырғаным жоқ. Көтердім ғой саған. Жарайды. Өзің біл. Сала кеш. Аға, көке. Тамақ деген пиясын турап қойдым. Бір жарты сағаттан соң ба қорайын, иә? Әйтсе тамақ суып қалады. Ал мамам бір сағат келмейді. Сіздерге көмектесіп тұрайын. Сөйтіңізші одан сен. Саған тамағын дайындап бер. Мейлі. Сыр. Сен айтты. Бас болсын. Ұзаман жарасың. Ертең шетелге барып оқып көресің. Мен білемін ғой мен бастықтан. Сен қолыңнан келеді. Ахмет аға, құдай қаласа бастық боламын. Сырым, мен саған айтайын. Жақсылап киін. Жас телефон ұста. Қазір жұрттар сыртыңа қарайды. Емі, киімің алма жұлба, аяқ киімің кір-кір, бет аузың шаң-шаң болып жүрсе, мен саған айтайын. Қанша ақылды болсаң да жүрсе неге дамайды? Жарайды аға. Бүйт деген нәрсеге көрінесің. Ереке деймін да, сырмауыр, бәріңіз қалай жүруші еді ғой? Одан жоқ. Қазір жақсы бар. Басылды ғой, шүкір. Денсаулығым жақсы. Ана бір, дәрігерге аралып еді ғой? Содан кейін бір, жақсы болып кеттің, Иә, иә. Содан кейін басылды. Қазір бәрі жақсы. Аттай болып шалып жүрмей. Молодец. Сырым деймін да. Ана, ереке салып А? Ой, қазір қадырамын. ерекең үйге бақытсыңдар ғой деймін да сырым. Мына Папам ерекеңді жақсы көреді. Тұңғыш жауым деді. Анам сені жақсы көреді. Кенжем мен әйтеуір екі ортада жүгіріп, өсіп қайтып. айтып отырғаның ашынан. Қойшы, керісінше папам да, мамам да сені жақсы көреді. Маған үлкенсің ғой, мына сырымда кішісің ғой деп алдап қойып, саған бәрін алып беруші еді ғой. Ақ дегенің алғыс, қара дегенің қарғыс. Сега десең сега, компьютер десең компьютер, DVD десең DVD. Ой, сен рахат өмір болды ғой, мойындасашы. Қайдыр. Расымен де
Қыз айтар саған. Сырым ойлашы. Мына ерген келіп сөйлесіп қалды сол бала кезде. Сол кезде ерген көрсетті. Сонда бастайды менен. Қақтырыстар. Осы бұра құлып кететін. Осы істейтін мен. Соңында жылап болатын деп. Ерген, сен жылан қидың. Оның үстіне менен таяқ жеп қалыпсың. Одан емес. Менің сол кезде не үшін жылайтынымды сендер білмейсіңдер ғой. Білмей берейін. Жылай береді сізге. Жоқ. Сенің маған шамаң жетті деп ойлайсың ба? Мен басқа нәрсеге жылайтынмын. Інің, оңбаған бол дедім. Қайтесің? Қарашы. Жылаған себебім інім неге маған қол көтереді? Інім неге мені сыйламайды деп жылайды. Інің, расымен оңбаған болмасын? Кейде әлі де оңбаған бола бересің. Қойшы ереке. Керісінше, інің үнемі сені қаның өліп жүр. Аға. Көке, мен мына жерде неден жуып қояйын, я? Қазір мамам бір сағаттан кейін келеді. Бір жағынан, мамам үйге кіріп келгенде, тамақ жасаулар, содан соң дастархан жаюға, тіпті мына еден де жуылып тұрады. Сосын, алтан үш баласы, туған күніңізбен деп күтіп тұрса, бір мәз болып қалмай ма? А, көке? Кыздырым сен ғой. Әдемі жоқ болды, я? Қоқыстарды қалдырмай ешқайсыз, дастарханнан да келген, Рахмет, көке. бізге келе берсін. Маған әңгімең барса. Жоқ. Ешқандай әңгіме жоқ. Жасырмай айтсаңшы. Жастырып жатқан жоқ. Үйлен дейсің. Қай ақшама үйлендім? Оның үстіне анау, сенің кредитіңді жауып кеткен жоқпыз. Сенің кредитің. Сен алып жүрсің бе? Неменеге тексерге қаратып көрдіңіз? Кредит алған сен. Кредит алған аман дейсің ба? Үйленген сен. Енді маған алмайды. Төленбейсің бе өзің? Кредитіңді. Төлен. Кішкене реттелі болайын. Үйленгенім кеше ғой. Сен нең кетіп барады? Ештеңе кетіп бара жатқан жоқ. Үйлен деген соң айтамын да, көріп тұрсың ғой, жағдайда ақша жоқ. Үйленбесең қой. Маған не болсын? Қошымарсың. Ереке артық кетпей ақ қой. Артық кетіп жатқан жоқ. Батырып, мұны қол саймандар. Есің бәрі әлем. Трәпкін ал, сұрып қой бәрі. Ақыр салонға мен ерекшесің. Жайым саған өтті. Салып беретін адамда шақтай. Ой, саламыз қазір, қойшы. Білесің екен ғой онысы. Біле ма екіншесі? Екінші. Бұл керек. Қалай? Жаңа міне біресі тұр. Екіншісін қайда? Жаңадан алып келдім ғой мен, ол керек. Сырым! Ау, екіншесін көрмедім ана, екіншесін бар екен. Жоқ, көке, қой жаңа. Байқамау, құсын алып, мен бәрін түсіріп алдым ғой. Тфй! Қайтем lan екіншесі? Маған да келеді уақыт ол. Табыңдар тез. Қайсың бараңдар мәселесі, а?
мен бәрін алып бердім көке. Ештеңе қалмады деді ғой. Мен сені 2 рет сұрадым ғой. Қалмаған сияқты ғой көке. Сияқты деген несі? Адамға сен болмасаңшы. Жоқ сияқты болған. Сияқты деген айтпа дедің маған. Заң шығара бермеші, ердәулет, сен сөйлемеші. Жеттіңдер сен. Елге қойсаңшы, ізде болаңшы. Телефонымды алмай келдің. Жолда кетіп бара жатқанша. Жолда телефон ұстауға болмайды. Білесің. Қырсық. Елге. Сауда орталығына звонда беріп кетсеңші. Мүмкін сояқта алып болуым болар. Жоқ, мен бәрі тексеріп алдым. Қарадың ба? Қалып қоюдың мүмкін ба? Кешірші көке. Тексеріп алдым деймін саған. Сен өзің күнәдан өтіп. Егер де газетте қалып қойған болса, ертең осы бірдеңе болып аламыз. Ең бастығына, сауда орталығына звондап ескерту беру. Ертең олар неге бірден айтып барыңыздар қарашы. Звондашы, ердәулет. Звондамаймын дедім саған, звондамаймын болды. Неге өзің ашуланып тұрсың? Сабыр ет шаға. Бақдәулет, сен қаныңды қарайтып жібердің. Өзің ашуланып. Неге мен саршаға дейсің, а? Сен бірдеңені бүлдіріп жүрсің. Естеп, айтшы. Естеп. Атын таза болсын. Олай құры звондағанда бол, шу шығамайтын. Неге звондамайсың? Айтшы. Сырмен өзі көріп тұрсың ба? Звондашы, көрейін. Сауда орталығынан алған жоқпын мен. Бәсе? Мен білетті ердәулет. Керектен сен ашығармаса, ердәулет боламын. Тіліңе қағып сөйлемейсің мен. Жеттің сен. Сол шифонер ма, сол шифонер. Білмеймін ол емес. Бір есік жоқ. Дансым складтан арзан бағаға шығарып берді. Мен оған бүгін хабарласа алмаймын. Бірақ ертең табылып қалады. Әйтеуір бірдеңеге ұрмассың да жүресің. Арзан қалған болсаң, Сырым екеуміздің қалған ақшамызды қайтарып бер. Ақша? Ақша? Жоқ ақша. Қайда қалған ақша? Мен қосқан жоқпын. Неге сен қоспайсың? Ыңғайлы болма. Ойлаңшы, ердәулет. Биле. Әйелімнің киіміне ақша түсіріп. Олар өзінің үстіне киім алып. Бала-шағаның аузынан шығып береді. Квартирадан шығып келді. Ал сен квартирада тұрып жатқан жоқсың. Тамақ деп уайымдамайсың. Баламыздың туған. Жүрім теңге шығармай қалдыңыз. Қайда сен жұмыс істеп тапқан ақша? Ақша. Жоқ ақша, жоқ! Қайда алып жүрсің? Енді қалған жер. Мен саған отчет беріп отырмын ғой, отчет беріп отырайын ба енді? Қайдағы біреулермен араласасың? Мына, фирманың складтан сатып алып таныстырайын тауып. Көк, ашуламаңшы, көк. Достарың бәрі шетінен ұрып, шетінен алқаш, шетінен картош. Неге? Айтшы, ердәулет. Неге сен бейшаралардың ортасына қылмадың? Бір, дені дұрыс, дені сау болсын, бар болсын. Күмірламай жатыр қазір. Міне, осындай сөзді өмір жол болмайтын ақтайын. Кім ұрламай жатыр? Ұрлай берсін. Бірақ сен ұрламай ердәулет. Квартираның ақшасын шығара алмай жатыр. Маған ақ берші. Жарты бағасынан шығарып берейін деп. Өзімде ақша болмаған соң, естім.
ақшаң жоқ болсын. Айтпайсың ба? Жігіттер, сізде ақша болмайды. Басқа нәрсе алайық. Біз саған өтеміз бе? Иә! Мына сен маған! Бағдәулет, сен маған бөтенсің. Сен мені өмір, бауырым, ағам деп көрген емессің. Үнемі мені кекетіп, мұқатып, ақылайтып. Ашылсамсың! Сабыр етіңізші аға, отырыңызшы. Достарды таңдап алыппын ба? Әлде сен ойын құмарсың, алқашсың деп араласпай кетейін. Ол ойын құмар болса да, оның жақсылығын маған өткен. Тіпті, мына Бағдәулет, мен сенен ондай жақсылық көргенім жоқ. Алқаш дейсің. Шешесі қайтыс болып, әкесі басқа әйел алып, хабар-ошарсыз кеткен соң, күйініп жеді. Адамның жан-тәнін түсінесің бе сөйлесің әй? Әлде, өңкей бизнесмен, шенеуніктермен араласу керекпін ба, Жоқ. Жоқ. Мен сен сияқты емеспін. Костюм шалбар киіп, офиста отыруды армандамаппын да шынымды айтсам. Мына өмірде онсыз да басым қатып жүргенде, мына қағаздармен онана мен миымды аштым да келдім. Одан мына қара жұмысы мың есе артық. Сенің қолыңнан келетін сол ғой? Иә? Иә? Менің қолымнан келетін сол, Деңгейің сондай. сонда офиста отырған адамдар ақылды да, мына мен сияқты қара жұмыс жасайтындар ақымақ па? Сен бір универді бітірдім деп, өзіңді данышпан санайды екенсің ғой, ә? Білмедім. Бірақ кім болсам да сенен артық. Менен неге артық соншалықты зорлау? Сен сияқты бағып жүргенім жоқ. Мына мен бағып жүрген сонда? Иә, сен. Стипендияңнан айырылып, далада қаңғып жүргенде, кім сенің қолыңа ақша ұстап? Кешіріңіз, бүке. Ашуланмаңызшы. Қазір мамам келеді ғой, бүке. Ератса ба? Аға, сабыр етіңіздерші. Мамам келеді ғой қазір. Мына сырыңның өзі ауырып жатқанда, кім 300 мың теңге ақша берді? Сен ба? Жоқ. Мына шифонердің өзін алып келген кім? Сен ба? Сен тіліңмен орап-орасың. Үйге деп бірдеңе істеп бердің сен өзің. Сенікі құры сөз Бағдәулет. Қош көрем. Қойсаңшы. Ұят болады. Неге мен сөйлегенде ұят болады? Шындық па? Шындық. Деген дүмеге сай. Басынан деген екенсің. Ей! Сені біраз. Бек кінәлім. Ей? Қолмаңыздар шөлді. Сен кімнің шындық ол десің еді? Ей, сөйлеме. Сөйлеме! Сөйлеме! Саған бауыр емес, ақша. Сол үшін екен ғой, бауырыңа сонша ауыр сөз айтқаным. Түсінікті бәрі. Бүке, ашуланмаңызшы. Сен сол. Мен кетейін. Кете бер. Аға, қайда кетіп бара жатырсыз? Қазір мамам келеді ғой. Мен сырып. Бүке, қарасаңызшы. Ертең. Дегенмен жұмыстан шыққаннан кейін кіріп шығамын. Сырым. Ұстамашы. Оған ана емес. Қатын. Қатын. Аға. Ей, ертөрлет. Мамам келеді ғой, аға. Қойсаңшы. Қойма!
байқап сөйлеп ал. Алайын дедің бе сен маған? Қойыңыздаршы көке. Көзішесің бірге. Ақша. Аға тұрмышты. Аман келеді ғой, не болған сізге? Неме аман? Қой деп айттым мен саған. Қоймаймын ал, не істейсің? Қоймайын, бірдеңе істей аласың ба? Қоймайын ал. Көке! Аға! Аға жарайдым! Аға! Не алып ке? Қойыңыздаршы, аға! Сыр! Аман керек қой, аға! Аға, сабыр етіңіздерші. Тұрмыш, көке! Көке, тұрмышшы! Тұр! Жіберсен. Сен мені ұрайын дедің ғой, Ұрайын дедің ба сен мені? Ұрал! Ұр Бақдәулет! Ұрал! Ұр дедім саған Бақдәулет! Ұрал! Ұр дедім саған! Қойыңыздаршы, көке! Сен жаршы үйде жұмыс жатқанда өйтіп кімасың? Мұна мен асырағанмын. Талай рет кафеде отырып, шөт төлемей отырғанда. Кім барып төле болып кетсін? Түрмеге түсіп бара жастағанда. Кімнің таныстар арқылы шешілді? Айтшы, кім шешіп берді сол кезде? Ақыры мен сыйламайтын бар екен. Бауырыңдай көрмесең, көрмеген деймін. Аға! Қайда кетіп бара жатырсыз? Бақдәулет, отыр. Кетпесің ешқай. Алсаңшы, аға! Қазір мамам келді. Artık ketip aldım. Geçirdim. Айтыңдар. Мамам бір сәт болсын сендердің алдарына келіп жылады ма? Ақша жетпей жатыр. Сырым ауырып жатыр деп. Кредитке жетпей жатыр деп сендердің алдарына келіп жылады ма? Бақдәулет, сырым! Жоқ. Оны маған ғана айтатын. Оны мамам маған ғана айтатын. Айтыңдаршы. Мамам бір сәт болсын сендердің алдарына келіп жылады ма? Келесейден бастап өзім төлемеймін. Отырып. Жинастырыңдар. Енді сен кеттім деген соң енді кетпесін деп рас айтасыңдар, мен ақ ұрнамында жүремін осы, мен ақ бәріне кінәлімін. Мен кінәлімін бәріне. Аңқарсыз, ақ көңілсіз. Қайтем мен. Соған мен жұмыстайды екен. Жұрттың бәрі сені байланып кетеді.
Біресе ақшаңды бермей қояды. Біресе қарызыңды қайтармай кетеді. Біресе үйіне апарып жұмыс істетіп қояды. Қайтемін. Не істеймін, айтыңдаршы. Көмектесші деп шақырады. Одан соң ренжімес. Ақшам болмай тұрды. Енді өмір өтеді де кетеді ғой. Сол бір қағаз үшін қырылысып жүрем ба енді олармен? Айтпайсың ба? Өзімде болмай тұр. Көмектесші деп шақырса, уақытым жоқ дейді. Жоқ, айта алмаймын. Сол қағаз жетпей жатыр өзіміз. Айт, түсіндір, түсіне ғой кез келген адам. Ереке, өзің ойлашы. Жұрттар әйтеуір. Жер алып, үй салып, жан-жақсы машинамен жүрді. Бізде әйтеуір береке жоқ. Сен жүрсің мынау. Мен жүрсің ол квартирада. Сырымның денсаулығы ол. Дұрыс айтасыздар. Бәрінің кінәлі мен. Сырым. Емен оңай түйіндеген жоқ. Сен де бір алдағы жылағы еді. Газеті соң көріп мен қарадым ғой. Ойымның бәрі басқада болды. Онша мән бермедім. Мүмкін сол газетіне кетіп қалған шығар. Ой, бір сен де жыныңды ұстаттың ғой. Алдағы жылағы еді. Қарамайсың ба көзіңді ашып? Ештеңе етпейді. Абылар. Болмаса жасап салармыз. Сонша шу шығарып еді мына жерде. Ереке қойсаңшы. Кешіріңізші. Жүрек әрісі балаға. Қайта-қайта дейсің. Мәселен бәрін қарап алған сияқты. Ереке қойсаңшы. Сырым. Жауап болсын. Өкпесің. Бадырет, қойшы. Тесіп те жатқан жоқпыз соған. Тек ана бар ғой. Бадырайған көзіне қараса болады ғой сол. Ой бір. Ереке. Не болып салып сырымға тексеру ме дейді? Жүрек әрісі балаға. Неменен? Сырым. Қатын құсап өмір сүріп отқан десіп мына баланы. Сырым. Қаңқылдап сөйлей бермеш Ердәулет. Үндемедің. Не әлі айтып отырсың? Жарайды, тағы үндемедің, әлі айтып отырсың. Айтпағанда сол үшін қырысып жатқан жоқпыз мына жерде. Ол үшін емес. Сенің ұрланған зат әкелген үшін дұрыс ба? Әрбірде дейді. Сенің күші болса, сырым ақша болсын. Үйтіп күңкілдей жүрегі жоқ сен. Бақдәулет, сен тағы бастайын дедің ба? Ой дедің ғой сен. Білесің ғой қазір мен бір ашулансам. Сенің ашуланғаның бар болсын. Бақдәулет. Не? Бақдәулет, ой дедім саған. Бақдәулет, бар бол. Мен қазір ашулансам өз өзімді ұстай алмай қалам, Бақдәулет. Қоймайын мынау. Тесерге қара таппай отырсың. Сенің ашуланғаның бар болсын. Сен мықты болсаң, жұртта сен осылай байланатын беді. Сен мықты болсаң, жұрттың қолы сияқты жүретін едің осылай. Айт соны маған. Ол аға. Сен де мен жылма телпеттің әрбірден. Көке. Аға қойыңыздар сен. Бақдәулет! Сен бақдәулет! Ой, кәпчәсің! Ой, кәпчәсің! Сен болдырмасың, не керек бар? Ой, өлтірем сені! Мен саған айтайын, бүгінден бастап мен сенде жауым жоқ! Өлтірем сені!
Sırım. Жинай. Тез, жинап. Жинап мына жер. Шипоня, на. Прячись, зашел. Естиміз, болсын. Аман бәрі әдемілеп жанардай. Әдемілеп қойып. Бұдан кейін. Газелдің ішіне алып кетті. Водитель. Ejmen. Alır. Geç mi? Құралда. Мама келгенше екесіңді тұрысып қойды. Мамам келсе, мәз болады ғой, іш баласты көріп. Шипайларды көріп. Адыр, ауыр. Мейлі! Мені ағам деп, мені бауырым деп санамай қойыңдаршы. Санамай қойыңдар. Бірақ мен сендерді үнім деп жақсы көрем. Бақыт өле. Сен үйленем дегенде, мамам осы жерде отырып қиналған. Қай ақшама той жасайын, құдалардың алдына не апарамын деп. Сол кезде, мамам, мен бармын, жыламаңшы. Ел қатарлы тойын жасаймыз деген. Ал маған кредит шықпайды. Өзіңізге алыңыз, өзім-ақ төлей берейін деген. Сол кредитке төледім де, өзімді дым алмады. Осы шипанерге де қосама себебім сол, Ақтөре. Мен сендерге бүйтіп жатырмын, сөйтіп жатырмын деп айта алмаймын, мен Бағдәуле, түсінесіңдер ме? Мен сендердің ағаларымын ғой. Келесі айдан бастап өзің төлеймін. Жоқ, міндетсің айтқан емес. Өзім-ақ төлей берем. Сен оданша реттеп ал. Не керек екен? Жер алып, үй салсам ба деп бір ойладым. Міне бар екен. Менің ісімді болып келе жатыр екенсің. Шынымен, осыдан жер алып, үй салып, жер алсам ба? Өзім-ақ мұны. Қолдарымен жүрегімді алып қойып, өзін алсаңыз, үйімді соғып беремін. Оның үстіне ана, жұмыстас. Ағаларыңды шақырып, өзімізді тұрысып береміз, Бірақ енді, ар ойында ипотека қалсам ба? Ой, мысалы, ыңғайына қарай қарайсың біз. Мен сенің әр шешіміңді қолдаймын. Мамам да келіп уақыт қолдап берді. Олай жасайық қазір. Тамақтарын қазір. Сырымда айтып отырған шығар. Сырым! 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 Бағдәуле, суға келсін, өтіре кетіп барады. Бағдәуле, суға кел, тез! Сырым! Сырым не жетсін? Сырым! Бағдәуле, тез! Бағдәуле, скорый! Енді кетіп барады. Мен телефон істемейді ғой, білесің ғой. Алсам ана. Бағдәуле, шақыршы тез! Істемейді ғой. Сырым! Бағдәуле! Сырым, бауырым. Жоқ, оянды. Сырым, беш. Көтерім, назария әкеп жатыр. Сырым. Өстегім бар ма еді бұның?
Gaz, skor şaka. Skor şaka, tez. Skor şaka. Yok, gel. Kaptırma, sırım, kaptırma. Gel. Verir misin? Verir misin? Eş şartlı. Sırım, geç. Sırım. Sırım, bağır, kastırma, geç. Yürüyün, kısıp kıran çok basırım. Yok, gel. Vayımdaman. Babam sağlığım bu gel. Babama bakım bile. Az, şunu isterim. Sağ ol. O sapta basına var, Kur'an okutup baytayım. Babam şarkıcaktır ben. Bu gel şunu isterim. Babam şarkıcaktır bu gel. Koy sırım. Sinen çalsın mı? Oğlum, olay jaman söz etmez sırım. Sırım. Yerine geçir. Bağırlar. Biz senin dersin ömür sırrının var bağırlar. Biz senin dersin beni. Sıra. İsterdim. Ulan birbirlerimizin şakadan olanlarımızı görgence babama yetkilemeyeceksin. Koydum. Tamam. Bekle. Nasıl bu gel? Uzakta. Mamam şey çekmek isterse kafamın basına var, Kur'an okutup baytayım. Basına bakalım. Koydum. Tamam. Var bir kollarını süteyim. Süteyim şimdi biraz. Mamam görse. Şu kavra. Saptırayım. Tamam, sen. Hadi, hazır. Sen olmuş mu oğlum? Hadi kolaysın. Nasıl alalım? Babam çaktırma. Ya. Ağırları kol buladım. Aslına varmalı da biraz bu. Sabah öyle içken bu. Sen ağan nereye gidiyorsun? Ben kına. Ben o parasını uyuyunca. İzinler çalışıyorum oğullarım. Şimdi bağlar sana vereyim. Ben de sana anlatayım. Ой, сюда yardım Ne olsun ama? Tamam hazır 15 minuttan keyin bo'ladi. Shayda qo'yib qo'ydim. Hadi bir ya. Tamam. Baskılan duracak mı? Yok. Hadi. Tamam ikimiz. Git. Mama git. Git. Ne yapıyorsun? As. Devam koş. Gir. Tamam. Gel. Tamam. Gel. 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 Bu anı
Меншіксіз сізге қоймадан қанды шығарып берген. Компания арыз түсірді. Жоқ, Дәл қазір ол кісі уақытша сөз редакторында. жоқ, лейтенант мырза, қатастырған шығарсыз. Мен оны өзім сатып алдым ба? Біз сатып алдық. Маған шығып деп тұрмын ғой сізге. Бұл біздікі. Көкем сатып алған. Бермесеңіз күш қолдануға мәжбүр боламыз. Жоқ, бермейміз. Қуалыш. Жақсы. Олай болса сізді сыбайласып протокол толтырамын. Одан да тыңшына біз алып кетейік. Қаншама ақша далаға шығып кете ма сонда? Бауырларымның ақшасы. Сізге қоймадан біреу сатып ал деді ме? Сонда да маған бәл. Тұрып, ермейінші. Керек, Өзгір. Жақсы. Олай болса оқыды қашыңыз біздің өте. Бәрін шешеміз сол сатқан. Елас, көкем. бермеймін деймін саған. Көкем. Берме, бағдыр. Жоқ, Көкем, қоя беріңіз. Ереге басқа амал жоқ. Лейтенант мырза. Ағамыздың сөзіне мән бермеңіз. Алып кете беріңіз. Бағдыр болған ақшаны қайтармайды ғой сіз, Бағдыр. Бермеші, Бағдыр. Аға, алғасаңызшы. Бағдыр, бермеші. Ереге. Лейтенантымыздан қателескен шығарсыз. Ереге басқа амал жоқ. Біздікі емес пе ол? Ағамыздың ішінде. Ешкімге ақша түспей қойды. Жоқ, барлығы жақсы. Сен адам өзіне мойындалды. Мойындалды. Екеш, ламаңызшы. Ламаңызшы, көкем. Рахмет. Ламаңызшы, көкем. Алып кетеміз. Vamos. Садақа. Сен аман болсаң, әлі талай шыға саламыз. Жамаш келген. Аманшы, көкем. Мен сізді бақтан тұтамын, көкем. Жыламаңызшы. Алғыр емес. Сендерге алғыр емес. Сорлы болдым ғой, сорлы. Ереге олай демеші. Мен сенің арқаңда үйлену olsun. Мен шын айтым. Сен сияқты аға жоқ. Сен аурың болғанда қуанам береке. Көкем, біз де сені жақсы көреміз, көкем. Мен сізді бақтан тұтамын, білесіз бе, көкем? Бол, ойным, ереген. Тұр. Қожасың, сұр. Қазір мамам келеді. Шақсал болу керек тұрмыз. Тұрайыз. Бар тамақтарын дайындай беру. Бар, зеттен пешерге. Сұр. Сен тамақ дайындайсың ба? Я. Риза, көмектесейін. Тамақ. Ой, тамақ. Әлі дайын бағыстарын тамақты. Ой, жасайды. Тамақтарын дайындаңдар, тез-тез. Бетін ашыңдар. Толқымыз тұрсын бас. Енді жереге берген. Тез. Ой, жасайды. Қазір ештеңе болмағандай мамамызды солай Ереге. мамамызды ұстап баса алайық. Мамам келді. Мамам кел. Мүмкін келген олар. Естіне ашайын. Ашы бар. Ереш. Үстін тұршы. Асал, ерек. Түрбемен Мамам келді. Келді. Туған күніңіз сен, туған күніңіз сен,
Аспан астында анаңдай адам болмайды, анаңдай адам болмайды. Жалғызым жаным жанапам, мақтадан мамыған ақын. Ананың жаны боз торғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сынар, әкенің сөзі оқ шығар, анаңдай сұлу адамзат жұмақ жақта да жоқ шығар. Періштең болып қорғайды, пештей болып орнайды. Жеті қат жердің үстінде анаңдай жылу болмайды, анамдай сұлу болмайды. Жалғызым жаным жанапам, мақтадан мамыған ақын. Ананың жаны боз торғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сынар, әкенің сөзі оқ шығар, анаңдай сұлу адамзат жұмақ жақта да көп шығар. Арманымда ақтарыма жүрегімді тербесең, айға сіңілі қарындасы қасиетті жеңесең. Мен өзіңді теңдес жоқ құдірет деп түсінем. Сенді қуат, мықты қойып жердің тарту күшінен. Сұлу әлем, әлем сұлу сен жаратқан адаммен. Көк жолының қарсылығын қағып тастап барам мен. Сенді қуат болар бәлкім бас еді көп маған. Ал ұмытсам ұмыт болып қаларымды білемін. Ұмыт қалмау үшін менің жарқыраты жүрегім. Жерде енді біздің студенттік біз театры жалпы мынау 1,5 ай болды. 3 труппамен 3 қойылымға кезек-кезек дайындалып жатырмыз. Сонымен шетінен пісіп дайын болып жатыр. Мінекей бұл біздің екінші қойылымымыз. Азды кемді тұстары болса, айып етпеңіздер, мұнда арнайы қонақ болып келіп отырған достарымызға, ағайларымызға, Болат ағайға, мінекей мынау жастар ұйымдары комитетіне, менің мынау жақын достарыма, бірге филология факультетінде оқыған әріптестеріме, мынау біздің қыз-жігіттердің группаластары, әпке жезделеріне алғысымыз шексіз. Мына жерде байқасам жаңа шамалы бір қинап әкпеген студенттеріміз де бар екен. Үйтіп әкелмесең негізі театрға онша көп келе бермейді. Бірақ өзіміздің көрермендеріміз бар, оған да шүкіршілік етеміз. Мынау қазуда, қазу сахнасында театр деген ұғымға, бір театрдың мәдениетті көрсетуге тырысып жүрген қыз-жігіттерге бір қошеметтеп қойсаңыз. Бұл қыз-жігіттерді жалпы ешкім қинап жатқан жоқ. Енді біріңіз білесіз, біріңіз білмейсіз. Мысалы, алды 4-ші курс, 3-ші курс, студтекан, басқа да қызметте істейтін қыз-жігіттер, бірақ мынау театрға деген махаббатын арнап, осыған біздің ортаға бір уақыт тауып келіп отқан қыз-жігіттер, рахмет сіздерге. Өнерлеріңіз өрге жүзе берсін. Және бізге арнайы мынау қонағымыз, туған күнімізбен анашым пьесасының авторы Әлшер Рахат мырзаны ортаға. Құрметті көрермендер, құрметті театр труппасы, келгендеріңізге, көргендеріңізге көп-көп рахмет. Және кеше ғана өткен аналарымыздың, қыздарымыздың мейрамы құтты болсын. Және біз енді бауырларға деген қарым-қатынасымыз әдетте осындай бір махаббатпен, ренішпен араласып кетіп жатады. Бауырларымыз аман болсын, ағайынымыз аман болсын, және осындай өте талантты жастарға ду қол шапалақ болсын. Рахмет Әлшер мырза, жалпы бұл қойылым өзіңіздер көрдіңіздер. Негізінен 5-6 адам, 7 адамға шақталған спектакльдер көріп жүрміз.
Ал бұл мынау автордың шеберлігі, мынау үш жігіт бір сағат бойы сіздердің алдарыңызда өнер көрсетті. Бір айлық дайындық, осының барлығын жаттау жігіттерге алғыс. Және мынау Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің осындай мүмкіндік беріп жатқан Жансейіт Қансейітұлы ректорымызға алғысымызды білдіреміз. Кітапхананың ұжымына алғысымызды береміз. Студенттер сарайының қызметкерлеріне жарықпен қамтамасыз еткен Қазыбек ағайымызға алғысымызды білдіреміз. Олай болса, келесі кездескенше қош сау болыңыздар, бұйыртса келесі премьерамызда күтетін боламыз. Келген қадамдарыңызға көрсетсін. Рахмет, сау болыңыздар.